400 000 долларға дейін сатылған жұмыстары бар. Қазақстанның көзқарасымен қарағанда ол қымбат картина өзі. Жұмыстардың құнды болатын себебі оларда мынау жағам деген, жағынам деген болған жоқ. Францияның астанасы Парижде 173 музей бар екен. Осындағы бір ғана Орсе коллекциясын сату арқылы тұтас мемлекеттің несиешілермен есеп айырысуға мүмкіндігі бар көрінеді. Алайда елдің заңына сәйкес мемлекеттік музей экспонаттарын сатылымға шығаруға рұқсат жоқ. Сондай-ақ Португалияда Жоана Миро шығармаларының коллекциясын 36 миллион еуроға сату арқылы салық шығынын жабуға тырысқан. Ал біздің елімізде қазақстандық суретшілердің картиналары қаншалықты жоғары бағаланады? Суреттері қымбатқа сатылған қылғалам шеберлері кімдер? Зерттеп көрсек. Батыс елдерінде тұрғындардың әл-ауқаты қылғалам шеберлерінің жағдайына қарап бағаланады. Ал біздің елімізде артынарық әлі де қалыптаса қоймады, дейді осы сала мамандары. Дегенмен отандық суретшілердің картиналарын шетелдік коллекционерлердің аттай қалап алдыратын жайлары да кездеседі. Шәрден атамыз, ол енді бояуларын енді жаңағындай қасықтап күректеп жағады. Күректеп жағады, оны кеп оқысының жұмыстары жақсы бағаланады. Айтбаев деген жаңағы ортаңғы фигура 60-шы жылдық суретшілерді. Енді ол кісінің жегіпсін еңбегін жаңағы бүкіл музейлерде тұр. Жаңағы бояу алысы, композиция құрысы бір ерекше адам. Ол кісі де сондай қымбат 40-50 мың доллардан сатылады. Одан кейін Тоқсбаев Тоқболат. Ол кісі де енді бір 20-30 мыңдан сатылады. Садыханов 20 мыңнан сатылады. Мамбеев 20 мыңнан сатылады. Қастеев, Жантай Шарденовтың жұмыстары мына жәдігер жинаушылардың ортасында көбінде сұранысқа ие. Айтбаевтың жұмыстары, Флудовтікі, Черкасский. Сол бұл 60-шы жылдары аттары шыққан сондай суретшілер бар, жаңа Тоқсбаев, Тоқболат. Осы суретшілердің жұмыстары сұранысқа ие. Қастеевтің жұмыстары 400 мың долларға дейін сатылған жұмыстары бар. Я, қылғаламның құдіретін көрсеткен Әбілхан Қастеевтің 1965 жылы салған пейзаж атты картинасы аукционда 413 мың ақш долларына бағаланыпты. Бұл әзірге қазақ суретшілерінің арасында ең қымбатқа сатылған сурет. Жұмыстардың құнды болатын себебі оларда мынау жағам деген, жағынам деген болған жоқ. Қастеев таңертең бастайды анау. И күн мына жақтан біткенде уже жаңағын аяқтайды жаңағы жұмысын. Сол жұмыстары Қастеевтің бүкіл жан тәнімен беріліп істеген жұмыстары қазір сол 50-40 мың долларға кетеді. 120 мың долларға кетеді дегенін естідім. 2012 жылы сақтаулы қордан Әбілхан Қастеевтің 20 картинасы ұрланды. Жедел іздестіру барысында жоғалған суреттердің бірін қара нарықта 15 мың ақш долларына сатпақ болған азамат ұсталды. Бүгінге дейін қолды болған құнды туындылардың тек 6-ауы ғана табылды. Қалған 14 картинаның тағдыры әлі күнге дейін белгісіз. Отандық суретшілердің картиналары ішкі нарықтан бөлек халықаралық бәссаудада да сатылады. Мәселен, танымал суретші Аманат Назарқұл өзінің Ұлы дала таңы картинасын миллион долларға бағалаған. Қылқалам шебері болашақта бұл туындының иесін табатынына сенімді. Жалпы суретті сату үшін емес, жан рахаты үшін саламын, дейді автордың өзі. 40-50 мың долларға сатып жүрген жігіттер бар, сатып жүрген. 30 мың доллар, 25 мың доллар. Енді ол біздің немен қарағанда, Қазақстанның көзқарасымен қарағанда ол қымбат картина болса. Әйтпесе суретшілер 5000-2000 долларға сатамайды жұмыстарын. Ондай көп өте суретші. Ары кетсе 5000 долларға сатады, мысалы 2000 доллар сондай. Енді 10000 деген өте көп болып көрінеді. Енді сол бар ғой суретшілер, жақсы сондай 40000 долларға, 30000 доллар, 50000 долларға сатқан суретшілер. Өзіміздің замандастарымыз бар деп ойлаймын, ондай суретшілер. Мен өзім соның біреуім, мысалы, сол 2 жыл бұрын сондай 40 мың долларға саттым. Иә, өнер ақшамен бағаланбайды.
Дегенмен картинасы қымбатқа сатылған суретшінің одан беделі биіктейтіні бар. Шетелдік шеберлердің қымбатқа бағаланған картинасына қарап бас айналады. Осыдан ақ өнерге деген қоғамның құрметін аңғаруға болады.